Мен дәл қазір Жаңаөзен қаласындағы қаңтардың 2-сінен бері сұйытылған газ бағасын төмендетуді талап етіп тұрған жұрт жиналып тұрған жерде тұрмын. Қазір міне менің артымда түнменен осы жерде ұйықтамай түнеп шыққан адамдар тұр. Олардың саны дәл қазіргі сәтте 3000-нің айналасында. Ағайындар, біз осы уақытқа дейін бір-бірімізді демеп келдік. Енді өзіміздің үлесімізді өзімізге тиесілі сұрайтын уақыт келді. Алла! Жаңаөзен алаңында жиналған жұрт осылайша кезек-кезек пікірін айтып, әлеуметтік мәселелердің күрделенгенін, оны шешудің орнына билік газды қымбаттатып отырғанын айтып ашуланды. Биліктің кетпекті уақыты болды. Орнынан кетсін болды, басқа талап жоқ бізде. Табысылмай осы жерден арылмаңдар, шығып кетуге кетсін болды билік. Бізге халыққа қызмет етіп билік керек. Тамаққа деп, бас газға деп, 10,000 теңге қосат. Қалай ол? Мына кім Тоқай естісе соны. Құлағына барса, пенсионерге 1,000 теңге қоспай қосын. Одан халқымның жағдайын ойласын. Иә, қымбат тұрғызасын басын. Обалдар да қалмасын халықтың көзіне. Біз мына жақта суықта, аязда тоңып, 3 тәуліктен бері тұрмыз. Біздің тағдырымызды жылы жерде отырып, Ақтауда комиссия құрылады дейді. Жиналғандар комиссия мүшелерінің өздеріне келмегеніне наразы болды. Шешім деген комиссия халықтың алдына келсін, алдында шешсін халықтың, бұйым халықтың алдына келсін. Ол бізге ана жерде жасырынып, ол білмеймін істеп отырғандарын. Ондай комиссияны 3 жыл бойы біздер көріп келе жатқанбыз талай. Алайда қаңтардың 4-інде Ақтауға жеткен үкіметтік комиссия сол жақтағы наразылардың бастама тобы өкілдерімен кездесіп, кешкі 6:30 шамасында газ бағасының 50 теңгеге түсетіні жайлы шешімге келгенін жариялады. Біріншіден, бір метр үшін 50 теңге дәлізінде облыстық қалалар мен аудандар жағдайында сұйытылған мұнай газына құнын мөлшерін саралау Газ мұнай, газ акционерлік қоғам есебінен жүзеге асырсын. Алайда наразы жұрт жағдайды ушықтырған үкімет толық құраммен отставкаға кетуін талап етіп алаңнан тарамайтынын айтты.